Қостанайда елдің күші бақытты отбасы деп аталатын жалпыұлттық жобаның тұсауы кесілді. Жоба аула қоғамдастығының жаңғыртып, сол арқылы отбасындағы бала тәрбиесіне назар аударуды көздейді. Қостанайдағы 9 шағын ауданның тұрғындары қай жағынан да өзгелерге үлгі болғандай. Көршілері ынтымақты, аулалары таза әрі көрікті. Оларға еріктілер тобы келіп, концерттік бағдарламалар ұсынып, спорттық нөмірлер көрсетті. Жас ұрпақты салауатты өмір салтын ұстануға, бір-бірімен танысып, араласуға үндеді. Мұндай шара еліміздің ірі қалаларындағы 20-65 аулада өткізіледі. Жобамыздың ең үлкен мақсаты ол, біздің балаларымызды көңіл бөлу. Себебі елдің қуаты бақытты отбасы. Жобамыз барасында ата-аналармен, көршілерімізбен, балаларымызбен 700 астам іс-шаралар өткіземіз.